Йобара глазадай, сендермен мен Әрекемір. Достар, біз бүгін сіздерге жаңа бір серверді ұсынамыз. Ол сервер Galaxy World және біздің ашқан серверіміз, және бұл серверде 3 админ болып ойнаймыз. Яғни айтқанда мистер Мура, Бека Кастеп және мен. Осы серверге кіріп бізбен бірге ойнаңыздар. Өте керемет сервер. Мінекей PvP ашылды. PvP-ға кіріп не істеуге болатынын білесіздер, әрине төлесесіздер ме, өздеріңіз білесіздер. Зачаровалка қойдық және мына жерде көріп тұрғандарыңыздай бұл шахта, автошахта. Ал мына жерде сіздер выживать етуге болады, выживать етіп кете бересіздер мына жаққа. Ал мына жерде шоп, яғни айтқанда магазин, білесіздер магазин не екенін. Шоп, осыған кіріп заттарды алуға болады және де тағы да заттар мына жаққа тағы да выживать етуге болады. Және бұл жерде PvP көріп тұрғандарыңыздай. Және бұл сервердің ең бастысы, әрине білесіздер ғой, бұл серверде не бар екенін білесіздер ме? Ха, Skywars бар, достар. Skywars бар, Bedwars бар. Сондықтан да кіріп ішіне ойнаңыздар. Skywars, Bedwars сияқты ойындар бар ішінде міндетті түрде. Менде қазір компас жоқ болып тұр. Достар, міндетті түрде ойнаңыздар. Біз сіздерді күтеміз. Румский деген менің атым. Жақында өзгереді, мінекей. Осындай скинмен жүреміз. Бека Кастем және мистер Мура 3 футболшы ойыншы болып ойнайтын боламыз, достар. 3 админ және сіздер ойнап келіңіздер осы неге, короче. И осы серверімізге түгелін жасадық. Ал енді сендер тек лайк басып және осы серверге кіріп ойнаңыздар, достар. Жалғыз өтінеріміз сол, мінекей. Ал мынаны көріп тұрғандарыңыздай бұл Bedwars. Bedwars осындай болып тұрады. Мінекей Bedwars осындай, Skywars бар, достар. Сосын тағы Skywarsқа кіргенде көресіздер, жаңағыдай компас тұрады, соны басып, короче, кіресіздер ғой. Сол жерде тұрады, достар, кіріп ойнаңыздар, өтініш. Ал сіздердің өтінеріміз сол, кіріп ойнаңыздар және спамды қараңыздар, өте керемет қылып салдық. Мінекей PvP бар, шоп, яғни магазин бар, выживать етесіздер. Автошахта бар, мінекей автошахтаны. И достар, солай кіріп выживать етіңіздер. Ал біз сіздерді әрдайым күтеміз. И солай, достар, біз сіздерді әрдайым күтеміз. Осы серверге кіріп ойнаңыздар. Skywars, Bedwars сияқты керемет мини ойындар және Black Battle бар, иә, қателеспесем. Осы қателеспесем өзіне салған Black Battle және Skywars және Bedwars сияқты ойындардан ойындауға болады. Бірге ойнаймыз, достар. Кіріңіздер осы серверге. Донаттарға скидкалер болып тұрады арасында, андай сіздерге PvP ұйымдастырып бірдеңе істеуге тырысатын боламыз. Ойын ұйымдастырып 10 адамға жететін болса егерде. И солай, достар, кіріп ойнаңыздар. Ал сіздермен болған мен Әрек Геймер. Келесі видеолар кездескенше, және видеолар осы серверге видео түсіру мүмкін, және кіріп осы серверге выживать етіңіздер, достар. Выживать, Skywars сияқты ойындар, мини ойындар бар, достар. Бұл Қазақстанда Қазақ World'тан өзге сервер осы Galaxy World. Кіріп ойнаңыздар, біз сіздерді күтеміз. И все, давайте, достар.